баршаңызға сәлем құрметті тыңдарманым сіздерге бүгін сүрінген қыз тағдыры туралы бейшара повестінің үшінші бөлімін ұсынғалы отырмын алдымен арнама тіркеліп лайк басып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз дура ты дура әсел бұрқылдап жүр че не предохранялась то дура нурик қой жасандылықты жек көремін деп гүлмира еңіреп жіберді кіріп келген назира екеуіне сұраулы жүзбен не болып қалды деген әсел шап ете қалды не болушы еді залетела эта дура қалай қайда жүріп назира бұның жанына отыра кеткен қайда болушы еді да серуен құрамыз біздер сайнада ашулы әсел шаң-шаң етеді клиенттердің көңіліне қараймын деп бәлеге душар болды ол темекіні құныға сорды сайыны несі заводше сендер назира шошынған әсел мырс ете түсті сен қалай ойлап едің откуда деньги шмоткалар қайдан тамақты неге алып ішіп жатырмыз үшеуміз жинаған тиын соның бәріне кетеді деп ойлап па едің әсел назираға тік қарады сен шынымен түк сезбедің бе қайдағы завод прихвазизация қазір бәрі сатылып кеткен сонда сендер иә біз жезөкшеміз жәйлаппыз жылап жатқан гүлмира бақырып жіберген назира селт ете түсті сосын орнынан тұрып заттарын жинауға кіріскен менің кеткенім дұрыс шығар темекісінің тұқылын өшіріп жатқан әсел иығын қиқаң еткізді өзің біл бірақ бізді табалама біздің клиенттер сенің малдыбаевтарыңнан әлдеқайда адал әрі жас қызуымызды шал шауқанға рәсуә еткен жоқпыз бірақ өкініш бар сен ертең доктор әлде профессор боласың ал біз ал біз күн болып қала береміз сен атаққа біз ақшаға саудаландық біліп жүр ташты чау подруга назира тез жиналып тіс жармастан шығып кетті толғақ ашшы болды белі сынып кетердей сырқырап жанын қоярға жер таппады ыңырана берді әсел мен күрт әйел су әзірлеп құрғақ мата дайындап зыр қағып жүр мынауымыз қылмыс скорый шақыру керек болмайды тіркеуге алады сосын аты жөнін жазып қояды ал гүлмираға баланың тік керегі жоқ әсел нық сөйледі сонда баланы қайтпексіңдер қой айналайын қартайғанда сотталатын шамам жоқ үй легенді орындыққа қоя салып шығып кетпек еді әсел қолына жармасып алақанына ақша қыстырды көмектесіңіз мен білмеймін ғой ақшаны көргенде ыржың ете түскен әйел е бәсе өстімейсің бе жарайды шүберектерді ыстық суға малып әзірле деп екі білегін сыбанды сосын өзі гүлмираның жанына барып толғақ келген кезде қатты күшен жассың ғой қиындық етпейді деп етегіне үңілді сәлден соң гүлмира шыңғырып жіберген күшен күшен енді аз қалды деп күйбендеген әйел дем беріп жүр күшене түс міне міне жарадың қызым құрбысының бебеулеген үніне шыдамай қос құлағын басып алған әселге шырылдаған баланы талмаусырап жетті ол орнынан тұрған кезде әйелдің қолындағы шақалақты көрді пышақты әкел кіндігін кез дегенді де естіп үстелдің үстіндегі сапыны алып жақындай берді баланы жылы сумен жуып жайма жыртысына орап бергеннен кейін үйдің иесі гүлмираға келді мә еміз әуелде гүлмираның қытығы келді балақай ашырқана еміп жатыр ширақ бір мезетте бойы балбырады ақырын ғана сәбиінің маңдайынан иіскеген бойынан ыстық жүгіріп өткендей болды гүлмира бөпесін қаққыштап ұйықтатып жатқанда әсел де келді аяқ киімін шешіп жатып иек қақты қалай жақсы таңда оянып алатын жаман әдет шығарыпты гүлмера еміреніп кішкентайының танауын саусағымен басып қойды бұзық әсел орындыққа отырып басын қабырғаға сүйеді уф шаршадым көзін жұмды сосын қайта түзеліп бұған барлай қараған қалай ұйықтады ма гүлмира басын изеп ұлын мейірлене иіскеді орнынан сүйретіле тұрған әсел төсегіне барып жантайды гүлмира саған жұмысқа шығу керек ол құрбысына қырын қарап жатыр гүлмира үндемеді рас айтамын менің тапқаным жететін емес қанша болды жанталасып жүргеніме соңғы екі айда тіптен діңкелеп біттім дені дұрыс клиенттерім де жоқ гүлмира еркек пішінді әселге аянышпен қарады ол болмаса мұның соңғы бір жылдағы тағдыры қалай қалыптасары тек бір құдайға аян еді сосын күрсінді баланы қайтемін әсел орнынан көтерілді біраз оқталып отырды да оны детдомға өткізу керек деп күңк етті немене сені жонырған шығар гүлмира шошып түскен тыңда сен қазір баламен ешкімге сыймайсың әлде ауылына апарасың ба әсел тым соқ гүлмира үндемеді одан да аты жөнін жазып перзентхана алдына апарып тастайық дәрігерлер детдомға өткізеді кейін аяғына тұрғаннан кейін тауып аларсың гүлмираш жоқ әсел мынауың сұмдық бара алмаймын өзің біл мен сені асырауға міндетті емеспін шаршадым кетем басқа қыздармен бірге тұрамын әсел темекі тұтатып еді гүлмираның жақтырмай ауадағы түтінді қолмен сейілткенін байқап қайта өшіре салды солай құрбым мен кетсем мына хозяйка сені бір күнде де тұрғызбайды ойлан гүлмира тырнағын тістелеген нурикке айтсам ше бар айт жезөкшеден туған баланың соныкі екенін дәлелдеп бер әсел жақтырмаған кейіппен басын шайқады гүлмира сықсыңдап екі көзіне ерік берді оны жұбатпақ болып құшақтаған әсел де өзін ұстай алмады екеуі ұзақ жылады жанардың кезекшілігі ауыр болды бір түннің өзінде үш әйелге кесір жасаған дәрігерге қолғабыс етіп жүріп әбден болдырыпты дәрігер сәл тынығып алмақ болып ординаторскийге кіргенде бұл кезекші үстеліне қос қолын жастық етіп қойып мызғи бастаған сыртта ит абалап кеткенде басын жұлып алды перзентхана сыртындағы қоқыс жәшіктеріне бұралқылардың жиналатыны бар еді кейде өстіп сүйек саяққа таласып мазаны алады жанар еріне қозғалып орнынан тұра бергенде қымбат леш қызы дәрігерлер бөлмесінен шығып сыртқа беттеген болатын есіктің алдына келіп таласқандары несі қуып жіберейік елді оятар кеш қимылдағанына қысылған жанар тездете басып сыртқы есіктің кілтін бұрап ашты ірілі ұсақты төрт бес ит он қадамдай жерде ала сөмкені сүйрелеп жұлқылап жүр екен жанар әуелде өз құлағына өзі сенбеді даладан баланың жылаған даусы естілгендей болды қағыс естімепті бала даусы иттер таласып жатқан ала сөмкенің ішінен шығады ойбай масқара тіс қаққан дәрігер мәністі ұға қойып дорбаға қарай тұра жүгірген аш иттер жан жаққа безе жөнелді дорбаның замогын ағытқан дәрігер құндақтаулы баланы алып ішке жүгірген жаялықтарын ашқанда баланың денесіне басына ит тісі батқанын көрді жанар тез йод әкел укол әзірле қан жуса баланы көрген жанар болса талықсыз құлап бара жатқан еді дәрігер сөмке бір парақ қағаз тауып алды ержан нұрланов тірі болсам сені тауып аламын құлыным деп жазылған екен абай даңғылымен келе жатқан қара бмв сайын көшесіне жеткенде төмен бұрылды алматыға келгелі гүлмираны іздеп таба алмаған еркінде көңіл күй жоқ еді жігіттермен көп шыға бермейтін бүгінгінің жөні бөлек әкесі русланға көлік көлік болғанда да шет елдің жылтыраған бмв сын сыйлапты мен деген мықтылардың тақымы әзер тиетін мұндай көлік 18-ге енді толған жігіттер үшін арман үшеуі ызғытып алматына ары бері әптен шарылады. әкесінің көлігін ұрлап айдап әбден пісіп алған руслан мынаны былай басып озады ал мынаны былай басып озады деп біраз елірді бмв ұшып тұр енді сайын көшесімен төменге төле дейін түсіп айналып шықпақ бұрыла салысымен көшеде тізілген қыздар көзге түскен әрнені бір сөз еткен сөзуар ермек оларды меңзеді тұрыстарың шіркіндердің айтпақшы өткенде бір арнадан перзентхана алдына тастап кеткен бала туралы хабар көрдім ол алда отырған еркінге үңіле қарады аш иттер талап тастапты байғұсты дәрігерлер араша бола алмай өліпті бейшара бала ақ қанатты періштені азуын ақситып қарсы алыпты мына қатыгез дүние еркіннің денесі тітіркенді сол баланың шешесі осылардың ішінде жүрген шығар рөлде отырған руслан жезөкшелерді жирене меңсеген мен де соны айтам ермек іліп әкетті түк болмағанда жүр ғой қазір ол аузын жиып үлгермей еркін шыр ете қалған тоқташы руслан тоқтат көлікті тежегіш үнімен бірге есік сарт етіп ашылған еркін артқа қарай жүгіре жөнелді гүлмира екі қыздың ортасында шолақ етек көйлекпен шылым шегіп тұрған бой жеткен сет ете түсті анадайда еркін түреді еді еркін гүлмира сен қайдан жүрсің мұнда қыз асығыс темекісін тастай салып аяғының ұшымен өшіре бастаған қатты сасқаны көрініп тұр жай құрбыларыммен такси ұстайын деп бір жерге баратын едік еркін бұған жақындай түскен сәлем ол қызға қолын созды гүлмира да қолын ұсына берген осы кезде руслан да артқы жылдамдыққа салып бері жылжыған болатын гүлмираның құрбылары клиент деп көлікке қарай тура жүгірді еркін жиіркенгендей қолын жұлып алды аналарыңды шақырып ал олар клиент емес сау бол гүлмира шегіншектеген жігіт машинаның алдыңғы орындығына отырып мелшиіп тұрған гүлмираға ең құрғанда анаңа хат жазып тұрсаңшы ол байғұс сені оқуда ауылға келуге қол тимейді деп мәз болып жүр сау бол деді де есікті сарт еткізді ермек жанағы сұлу бикешің меркін деп мырс етіп еді руслан қой дегендей қабағын шытты ол бір адасқан бейшара еркін күбір етті келер күні әсел мен гүлмира қатты гүлмираның сыныптасын кезіктіргеннен кейін нілдей бұзылғанын құптамаған әселді таңнан түлен түртіп еді әсел жаным түсінші ол ауылға айтып барады ғой деп өлердегі сөзін айтқанына қарамастан долданып жүр еркінге сенің керегің шамалы ешкімге ештеңе айтпайды былай шыға бергенде ақ ұмытқан шығар сені сен бар жоғы проституткасың онда жігіттер ойлайды деп өзіңді тым асыра бағалама әсел бұған төніп келіп бетіне бажырая қарады ұят дейді ғой әркімге қолжаулық болып жүргенде балаңды детдомға өткізгенде сол ұятың қайда қалып еді өткізсем сен сен емес пе едің гүлмираның ерні кемсеңдеді әсел мырс еткен еметайың езіліп тұрса көнер біреудің айтқанына гүлмира бетін басты әселдің жүрегі шым еткендей болды ол бір жарым жыл бойы сырлас мұндас болған адамға деген аяныш па не жақынға деген туысқандық сезім бе оның өзі де түсінген жоқ аштан бұралып өлмекпісің сонда өлмеймін еден жуамын әжетхана жуамын әйтеуір ақша табамын бірақ енді көшеге аттап баспаймын деді ұрысқа шорқақ гүлмира бетін қос алақанымен жапқан күйі тарсың хатшы кезінде қарық болып едің ғой еденші болсаң еркек біткен ермекке айналдырар дурочка мейлі әлемдегі ең ақымақ адам мен ақ болайын тәнімді саудалап адамның да азығына айналдым оқу да жайына қалды ол тізесін құшып жанарын бір нүктеге қадады еркін оқуға түскен ау доғаратын кез келді әсел маған да саған да философиядан хабарың бар екен ғой мен өзім секілді қара табандарға қосылайын онда кетем өзің біл әсел бұл қанталқан боп жүріп заттарын жинаған кезде гүлмира үндеген жоқ мен дуана жеген адамдай оның әр қимылына сұлық қарап меңірейіп отыра берді киімдерін үлкен сөмкеге умаждап тықпыштай салған әсел оны сүйретіп есік алдына апарды одан кейін киімілгіштен кішкене қол сөмкесін алды да бұған қарады тоқтатама деген үміті аяқталмай іші өртеніп бара жатқанын жас мөлтілдеген жанары айтып тұр еді жарайды философ қалауынша өмір сүр чау гүлмира үндеген жоқ әсел есікті сарт еткізіп шығып кеткеннен кейін жастығын құша құлаған жастықпен бетін жауып біраз жатты айғайлап жылағысы келген бірақ жылай алмады көп оймен арпалысып жатып көзі ілініп кетіпті ақ бантик таққан пәк ару гүлмира гүл шапқан алқаппен жүгіріп келеді шат шадыман кенет бір қапталдан мадияр шыға келгені қарқылдай күліп қуып берді жүрегі аузына келді қашып келеді қашып келеді ұзадым ау дегенде қалың шөпке бұғып қалды мадияр байқамай өтіп кетті ә қу қыз ал мені алдай алмайсың бір таныс дауыс осылай деп кең кең күлді япырай мынау малдыбаев қой басын көтеріп еді теке сақалды профессордың беті аспаннан төне қарап тұр екен бұл қорққаннан, шалқасынан түсіп еді профессор аспаннан құлай кетті бір кезде анасы пайда болды бетім ау еліме не бетімді айтамын деп екі бетін кезек ұшымшылайды булығып жатып оянып кетті біреу есік қағып тұр екен кіріңіз гүлмираның даусы ақырын шыққан еді есік тағы қағылды бет моншағы үзіліп тұрған бұл қайсың деп манаға ашуы қайта оянған қыз тез басып барды да есікті шалқасынан ашты да состиіп тұрып қалды босағада еркін тұр еді сәлем гүлмира жігіт төмен қарады сәлем қыздың көмейіне тас тығылғандай болып жұтына берді түн қол ұстасқан екеуі бақ ішін ұзақ аралады өзге ғашықтар меншіктеп алған сәкілерден аулақтау барып оқшау тұрған жалғыз түп қайынның жанына тоқтады қыз баяғысынша арқасын сүйеп тұрған жігіт аспанға қарап самсаған жұлдыздарға жымиды қарашы гүлмира алматы ел мақтаған түні ғой бұл біздің ауылдағы түннен түк сұлу емес жұлдыздары да суық қателесесің еркін талай ақын жыр ғажап қаланың ғаламат түні ғой қайдам жез тырнақтар мен мыстандардың түнегі сынды осы қойшы еркін қыз жігіттің шашынан сипаған бірақ өлең жазуға итермелейтін бір құдіреті бары рас ол тағы аспанға қарады не сиқыры барын білмедім жирендіріп тұрып жырға жетелейді сенің де ақындығың оянайын деген бе гүлмира сықылықтай күлді білмеймін еркін иығын қиқаң еткізді бірақ өткендегі кездесуден соң екі үш шумақ түсірдім қағазға оқиын ба оқы жанымды жаралап есімің жүректі буса да есіл мұң махаббат уынан сусындап мен сені кешірдім ырқына көнбей сан кесірдің сезімім самал боп есілдің жүректен сен мені өшірдің ал мен кешірдім тоқташы оқымашы еркін гүлмира оның ернін саусағымен баса қойған төбеден төгілген ай нұры қыз жанарынан сырғаған жасты анық көрсетті жігіт оның білегінен ұстап өзіне тартты жылама жаным енді сені ешқашан жылатпаймын ешкім де жылатпайды екі сұлба тұтасып кетті шуылдап жүріп жігіттер гүлмираның басына орамал тақты еркінді кезек құшақтап құттықтағаннан кейін екі жасты төрге оздырды екі столды біріктіріп он адам сиятындай дастархан жайып қойыпты асаба ермек дуылдаған жолдастарымен ыдыс қағыстырып жатқан еркінге мейірлене қараған гүлмира әнтек жымиып иығына басын сүйеді жігіт ақырын ғана қолынан ұстап қысты еркіннің мамасы басымды эшафотқа салып мына қылдырықтай мойнымнан шауып алса да ермек саусағымен мойнын орай көрсетті сүйінші мен сұраймын көргенін айнытпай салатын ермек кемпір даусын келтіре жүріп елді күлкіге қарқ қылып магнитофонның тетігін басты Ренжменс қобыланды төлегенович келінің бетін кім ашса сол ыстық болады дейді әуелетіп әндетіп қарсы ең үшін еңбегім үшін бірінші билеу менің жолым қуақы жігіт гүлмираны ырғаққа ілестіріп үлгермеді қоңырау шыр ете түскен есік ашуға кеткен руслан боп боз болып қайта оралды полиция гүлмираны сұрайды жігіттер дәлізге жүгірген папка ұстаған капитан мен сержант коридорда тұр екен гүлмира хамитова сіз бе капитан басындағы орамалын зегіштеген гүлмираға жерене қараған иә yeah. қыздың жүрегі су ете түсті көйлегінің өңірін бүрмелей берді жиналыңыз бізбен жүресіз жігіттер ду ете түсті еркін ұмтылып полицияның алдын кес кестеді бармайды не үшін әкетпексіздер сержант сабырлы қалпын бұзбады сіз кім боласыз күйеумін бүгінен бастап о бауырым отделениеге келіп білерсіз сүйіктіңді ұзақ тосуыңа тура келеді ау тіпті тоспасаң да болады немене осы кезде капитан сөзге араласқан сенүйтіп қара аспанды төндіреме анықтаймыз деп сержанттық тыйып тастады мен тергеуші хасеновпын сіздің зайыбыңыз өз перзентінің өліміне себепкер болды деп күдіккеліккен іліккен сараптама нақтылай түсер ол балаға сіздің қатысыңыз бар ма жігіттің көзі атыздай болды полицияға бір гүлмираға бір қараған жо жоқ жоқ жо. еркін шегіншектей берді қайдағы бала ермек жағасын ұстады еркін селт түскен өз құлағына сенбегендей оның жан даусы шықты жоқ деші жалған деші гүлмираш нақақ күйдіріп тұр ғой мыналар гүлмира тіл қатпады тек жүзін төмен салған күйі ілби басып есіктен шығып кетті полицейлер соннан ілескен тырылдаған уаз шоқалықтап келіп надира кемпірдің есік алдына тоқтады жас полицей секіріп түсіп артқы есіктің құлпын ашып гүлмираны шығарды шынтағынан ұстап қақпаға беттеді есікті үй иесінің өзі ашқан құдайым ау мен сені қайда кетті деп күрт әйел аузын баса қойды ішке өткеннен кейін тергеуші қағаз қаламын шығарып сұрақ жауабын бастады сіз бұл азаматшаны танимысыз танимын менің үйімде тұрады екі жыл боп қалды мінезі қалай надира иығын қиқаң еткізді қалай болушы еді ақшасын уақытылы төлейді ын тыныш тұрды арақ ішпейді жанжал шығарғанын көрмеппін бұрын әсел екеу тұрып еді ол кетіп қалды қазір жалғыз тұрады әсел ол кім тергеуші бұған сұраулы жүзбен қараған гүлмира селк ете түсті жәй оның еш қатысы жоқ мм тергеуші қайта надираға бұрылды бұл кісінің баласын қоқысқа апарып тастағанын біліп пе едіңіз надира шошып кетті гүлмира жылап жіберген қоқысқа емес перзентханаға сіз өзіңіздікін айтып болғансыз тергеуді бөлмеңіз тергеуші ызбарланды итке тастап алып ақталады ғой еще менің еркімде болса бес суда и следствия сонымен біліп пе едіңіз не дейді құдайым ау қоқысы несі тастағаны несі надираның жан даусы шықты ондай сұмдығын білмеймін мен баласын ауылына апарып тастады екен деп ойлап жүрдім құдай ау бұл не сұмдығын гүлмиражан мен білмеймін ғой білмейді деші мыналарға ол кісі білмейді мен өзім жақсы тұратын жеріңді көрелік тергеуші мен полиция қызметкері сыртқа беттеген сәтте надира сыбыр ете қалды мына бәлеңе араластырма мені гүлмира араластырмашы қартайғанда қорықпаңыз запа айтпаймын екеуі де сыртқа шығып гүлмираның бөлмесін көрсетті содан кейін тергеуші сыртқа беттеген көліктің жанына барып қағаздарын реттестірді ал жақсы бәрі түсінікті кәне мына жерге қоңызды қойып жіберіңіз құтылғанша асығып тұрған надира белгі қойылған жерге сүймей салды көлікке гүлмираны мінгізіп бұлар қозғалғанда надира кемпір жерден бір уыс топырақ алып сондарынан шашқан бәле жалаң өзіңе аулақ камерада отырып гүлмира сот процесін електен өткізді адамдардың көзіндегі жиреніш тұла бойын тітіркендірген залда байғұсай обал болдау деген бір пенде болсаңшы тергеу кезінде баланың әкесі кім екенін амалсыз айтып еді содан ба сотқа нұрлан да келіпті мұны шарбақталған орынға қамағанда орнынан атып тұрып салдақы перзентім қайда менің салдақы бір хабарын берсең қайтер еді маған мәртебелі сот көзін құртыныз мына азғынның өмір бойы түрмеде шірсін атып тастасын қолындағы әлдебір затты бұған лақтырып ұмтылған ұзын бойлы еңгезердей жігітті күзетшілер залдан әрең шығарып әкеткен нұрланды қайта көрген жоқ ермек пен ұрслан келіпті еркін жоқ қазақстан республикасының үкімді судырата оқыған сот бұған он жыл кесті он жылын қатан режимдегі колонияда өтесін дегенді естігенде гүлмира талықсып кетті бұны қайта көлікке отырғызған кезде күзетші қолына кішкене хат ұстата берген ермек деген жігіт берді дел сал күйде қағазды ашқан гүлмира еркіннің жазуын таныды кешір мен сенің сотына бара алмадым барғым да келмеді кешір кешірім сұрауға тиіс болмасам да осы сөз тіл ұшына орала береді арсызды қойныма сала жаздаған әзәзіл сезімнен арашалаған аллама мың шүкіршілік құдай сақтады ғой мені мен сенің бір күнәңді кешіп едім тәнінің ластығын көз жасымен жуған болар жаны кіршіксіз еді ғой деп махаббатыма адалдық жасадым ал мына қылмысың мына қылмысың ауылдағы бейкүнә гүлмирамның жан дүниесі түбегейлі өзгергенін көрсетті сұмдық мен қателесіппін сен перзентіңді ит аузына салып берген таңда сезіміздің куасы болған ақ қайын жапырағын шық орнына қан жапқан шығар гүлмира қош тағдыр бізді қайта жолықтырғанын қаламаймын содан бері біраз уақыт өтті мұны этаппен жауғаштыға жібермек тергеу басталғаннан бері де әуелде сағат одан кейін күн одан соң ай санай бастаған гүлмира уақыт өлшегенді қойған барар көрер гүлмира бір күрсініп камера торынан сыртқа телміре қарады сосын тумбочкасына келіп қоңыр дәптерін ашты қолы лыпылдап тездетіп жаза бастаған перзенті боп безбүйрек мына қоғамның тас жүрек көр соқыр боп жаралдым мысқылына көндім дағы наданның не екенін ұмыттым мен обалдың табалама табалама пенделер мен де өздеріңдей адаммын қорқаулардың үйіріне қосылмай жемтік болып таландым болсам дағы босағада қара күн мен де сендердей адаммын гүлмираның көз жасы дәптер бетіне тырс тырс тамып жатыр бүгінгі әсерлі ой саларлық әңгіме сіздерге ұнады деген сенімдемін алда жалғасы бар сондықтан арнамызға тіркеліп лайк басып достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыз